сөйлесем қорқып. Мен ана осы ауылға қате айыптым. Соңғы жылдары Қазақстанның қазынасын талан-таражға салып, бар байлықты шетелге тасығандар туралы жиі айтылып жүр. Оларға қатысты арнайы заңда қабылданды, бірақ ірі ұрылардың тізімі жарияланған жоқ, жұмбақ күйде қалып отыр. Біз олардың бірнешеуін ғана білеміз, сондықтан болар заңсыз алынған активтер десе, Қайрат Сатыбалдыұлы мен оның мемлекетке қайтарылған мол мүлкі еске түседі. Ол рекорд жасағандардың бірі. Бүгін қолды болған байлықты қайтару шаралары туралы айтамыз. Саламатсыздар ма? Сіздер Стоп жемқорлық бағдарламасын көріп отырсыздар. Студияда Жаудыр Оразхан. Ресми мәліметтерге сүйенсек, Лихтенштейн Еуропа елдері мен Азия мемлекеттерінен 260 миллион ақш доллары, Австриядан 82 миллион, Біріккен Араб Әмірліктерінен 15 миллион, Гонконгтан 2 миллион ақш доллары Қазақстанға қайтарылған. Ел ішінен сондай-ақ шетелдерден заңсыз емделген 344 жылжымайтын және жылжитын мүлік табылған, бұған құны 448 миллиард теңге болатын құнды қағазды қосыңыз. Көптеген мемлекеттер қазір бұрынғымен салыстырғанда қазір бізге көп мемлекеттер жауап береді. Европада бар, ішінде Азияда бар, Америкада да жауап беріп атқан кездері болады, Великобритания. Мысалы айтатын болса, қазір Латвия елімен бірінші рет біздің тарихта межгосударственный СОК деген құрылды. Бір қылмыстық іс бар біздің өндірісіміз агенттіктің. Ондай осын алында болмаған жағдай, сол екі арамыздағы мемлекеттің ынтымақтастығын өте нығайтатын бір жай деп есептеймін. Сол жағы келісім шарт бойынша, мысалы біз Латвияда бір мүліктерді анықтадық, сол қазір тергеу жүргізіп жатыр, бірақ ол әлі қайтарылған жоқ, болашақта шешім қабылданады деп ойлаймын ол бойынша. Қорғау органдары сыбайлас жемқорлық арқылы және ықпалды адамдармен достық, таныстық байланысын пайдаланып, байыған олигархтарды жақын арада тергеп тексеріп бітпейтіні анық. Оның үстіне олардың аты жөні құпия. Қазір Қайрат Сатыбалдыұлы қайтарған активтер туралы ғана ашық ақпарат бар. Біз бұған дейін де оның мүлкі жайлы айттық. Дегенмен Сатыбалдыұлы өз еркімен мемлекетке тапсырған қаржының сомасы өзгеріп отыр. Ауқымды қайтарылған активтердің қатарына Қайрат Сатыбалдыұлының ісін айта аламыз. Ол іс бойынша тек қана осы жылы жағы аталып отырған фигурант өз еркімен 185 миллион ақш долларын қайтарды. Оны теңгеге аударғанда 82,6 миллиард теңгені құрайды. Негізі 2 жылда осы қылмыстық іспен біз 732,8 миллиард теңгені қайтарды. То есть өз еркімен болды қайтарылу барысы. Соның ішінде 661 миллион ақш доллары ол тек қана шетелден қайтқан активтер. 70 миллион ақш доллары ол Қазақстанның мемлекеттік банктің счеттарында табылған ақша қаражаттар. Соның бәрі мемлекеттік бюджетке тура қайтарылған активтер болып есептеледі. Сатыбалдыұлының дүниесі сарқылған жоқ. Қорғау органдары шексіз, шетсіз байлықты әлі де санап жатыр. Біздің білетініміз ол Сатыбалдыұлының өз еркімен қайтарған активтері. Сатыбалдыұлына қатысты тағы да қылмыстық іс біздің өндірісімізде бар. Бұл сотқа жіберіліп отырған қылмыстық іс ол жаңағы легализация преступных доходов деген статья бойынша 218-ші қылмыстық баппен жіберіліп отыр. Тағы да қылмыстық істер өндірісте бар. Ол бойынша да активтер қайтарылып жатыр. 179 миллион доллар миллиард теңге қайтарылды. Ол жағы 245-ші бап бойынша қылмыстық іс тергеліп жатыр. Ол кісіге қатысты оның негізгі анықталған сомасы 248 миллиард теңге. Соның 179 миллиард теңгесі қазір уақытта қайтарылды. Бірақ тергеу жалғасып жатыр. Естеріңізде болса, президент еліміздегі ірі кәсіпкерлермен кездесуде Қазақстан байлығының жартысынан астамы 162 адамның қолында, ал халықтың жартысының айлық табысы 50 мың теңге деп айтқан еді. Осыдан кейін тексерісте басталды, заңсыз шығарылған активтер мемлекетке қайтару туралы заң қабылданды. Үкімет арнайы комиссия құрды, оның құрамына құзырлы орган қызметкерлері, депутаттар мен қоғам белсенділері кіреді. Логикаға салсақ, тексеріс ол Тоқаев айтқан 162 адамнан басталуы мүмкін. Дегенмен депутаттар 500 күдікті бар деп отыр. Заң бойынша байбағландардың тізімі жасырын. Апта сайын түрлі жаңалық түсуде, ана бір не дейміз, ана күдікті азаматтар
40 миллиард қайтарды, тағы біреу, 100 миллиард қайтарды деп ақпарат түсіп жатыр. Бірақ бұл жұмыс негізінде арнайы комиссия жүргізгеннен кейін, және де бұл комиссиясының жұмысы жасырын түрде өткеннен кейін, біз әрине бұл жерде бұл жұмыс қалай жүргізіліп жатыр екен деп тек қана осы бақтардың, прессалардың ақпарат бойынша хабардамыз. Ал біздің талаптарымыздың бірі бұл жұмысы негізінде парламенттік деңгейде өткізсек дұрыс болатын еді, халық үшін ашық жарияланды түрде болса дұрыс болатын еді меніңше. Басқа мемлекеттерде, мықты парламенттер бар мемлекеттерде бұндай жұмыспен арнайы парламенттік комиссия айналысып отыр, және де парламенттік тергеу деген ұғымы да, парламенттік тергеу деген практикасы да бар. Біз де соған келеміз деп үмітіміз бар. Бұған қатысты үкіметтің өзі уәжі бар, күдіктілердің тізімі ашық жарияланса, онда жемқорлар ұрлықпен тапқан дәулетін жасырып үлгереді. Екінші мәселе, жемқорлық дауы шетелдердегі мүліктің құнына кері әсер етеді. Шетелдегі акциялардың нарықтық бағасы түсіп кетсе, Қазақстанға тиын тебен қайтарылады. Ал осы нақты айтсақ, осы заң қарастырғанда ол кезде үкімет және бас прокуратура және осы заң жобасын даярлаушы ретінде 100 миллионнан астам ақшасы бар, доллар, 100 миллион доллар астам қаражаты бар жемқорлар осындай тергеуге қарастыруға болады деп шарт қойылды. Біз ол кезде, меніңше, біздің Ақ жол фракциясы бұл мәселе басқаша қойдық. Бюджеттен болмаса мына басқа бизнесмендерден заңсыз жолмен тартылған бір тиын болса да, 100 доллар емес, немене ондай болса 99 миллион долларды ұралса, олар сонда күнәсіз болып есептеле ме? Жоқ, біздің ойымызша бір тиын ұрласа да, олар жауапкершілікке тартуға міндеттіміз деп. Сондай ақ заң бойынша күдікті күмәнді мүлкін өз еркімен мемлекетке қайтарса, қылмыстық жауапкершіліктен құтылады. Бұл әдіс активтерді қайтару жұмысын жеңілдетеді, ал күдіктілер мониторинг барысында анықталады. Мамандар активтерді заңсыз шығару схемасына қатысты барлық тұлғаларды, олармен үлестес топты, активтерді заңсыз иемдену, оларды шетелге шығару схемасын зерттейді. Талдау қорытындысы бойынша құқық қорғау органдарында күмәнді болса, активтерді қайтару жөніндегі комиссияға белгілі адамдармен мүлікті тиісті реестрге қосу туралы ұсыныс береді. Қылмыстық іс біз таптық, ол бойынша мысалы жағы қанша ұрланды, экспертиза арқылы, аудит арқылы анықтаймыз сомасын. Сосын ол соманы уже жағы, егер ол фигурант қайтармаса, оны сотқа береміз. Сотқа жіберерін алдында мүліктерге жағы санкциямен арест саламыз. Сосын жіберіп, сосын ол мүлік сотта судьяның шешімімен тәркіленуі мүмкін. Ал Қайрат Сатыбалдыұлынан өзге тағы кімнің мүлкі мемлекетке қайтарылды? Құқық қорғау органдары қызметкерлері анықтаған заңсыз активтің барлығы жалғыз Сатыбалдыұлының меншігінде емес. Сонда қалған сома кімге тиесілі? Қылмыстық істер бар, соның ішінде мен сізге оператор Роб компаниясына қатысты болған қылмыстық іс бойынша Қостанай және Қарағанды облысында орналасқан 20 миллиард теңгеден асатын екі зауыт мемлекетке қайтарылды. Сондай жағыда тағы да бір қылмыстық істі мысал ретінде айта аламыз. Ол индустрия және инфрақұрылым министрлігінің бұрынғы вице-министрі Тоқтабаевқа қатысты қылмыстық іс болған. Сол қылмыстық іс бойынша 5-6 триллион теңге құрайтын Шевченковская кен орны мемлекет меншігіне қайтарылды. Заңсыз активтерді қайтару туралы заң жоқта, бәріміз Әділет министрлігінің ақпаратына сендік. Аталған ведомствоны 6 жыл басқарған Марат Бекетаев қазір тергеу изоляторында отыр. Елден қашпақ болған жерінде ұсталған экс-министрді сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет тергеп жатыр. Дәл осы Бекетаев кезінде Қазақстаннан 160 миллиард теңге заңсыз шығарылды деп есеп берген. Енді оның сөзі де өзі де күмән тудырып отыр. Өйткені бір Сатыбалдыұлының өзінен 700 миллиардтан астам актив қайтарылды. Жалпы активтерді қайтару арнайы құрылған комитет, үкімет жасақтаған комиссия және бас прокуратура, сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет, өзге де құқық қорғау органдары қатысады. Қайтарылған сома жаңарып отырады және ол қаржы қайда жұмсалғаны жарияланады. Мысалы, антикоординациялық сумен қазынаға қайтарылған ақшаға елімізде мектептер салынып жатыр. Жалпы бұл іс бүгін ертең бітпейді, өйткені тәуелсіздік жылдары ұрланған байлықты тергеу жылдарға жалғасуы мүмкін.
Құрметті көрермен, сіздер «Стоп! Жемқорлық» бағдарламасының көрдіңіздер. Студияда жұмыс деген Жәудір Орасхан. Жүздескенше. Ойлы, жемқорлық. Мен ау, осы ауыз жақасы, айыпты не деп?